Жүзі басқа жүрегі бір, тілі басқа тілегі бір. Қысылтаян кезде ассамблеялықтар сырттан қарап қалып жатқан жоқ. Ұйым өкілдері бірлесіп су тасқынан зардап шеккен жандарға арнап гуманитарлық көмек әзірледі. 100 матрасов. Біз 100 матрас, 300 қап, 10 сатып алдық. Оларды қазір топан судан зардап шеккен жандарға таратамыз. Үйлерін кенеттен су басып, төсек орынсыз қалғандары баршылық. Тұрғындарға тағы көмек қажет болса, көмектесуге дайынбыз. Он мен матрас жүк көлігімен достық үйіне әкеліп түсірілді. Жүк қабылданды. Енді көмек қажет азаматтар анықталады. Осы ретте ассамблея өкілдері еріктілермен байланысты. Біз Қазақстанда тұрып қиын сәтте қалайша жайбарақат отыра аламыз, дейді Түрік мәдени орталығының мүшесі Экрем Башара. Рамазан айы. Тайда халыққа көмектесуіміз қажет. Осы жерде жұмыс істеп жатқаныма 20 жылдай болып қалды. Мұндай су тасқынын бірінші рет көріп тұрмын. Бұл ең қиын жағдайдың соңғысы болсын деп тілеймін. Ассамблея өкілдері бұл іспен шектелмейді. Тасқын су сейілгенше қолдау мен қамқорлығымызды аямаймыз дейді. Мадина Қаби, Шернес Иманов, МТРК.